Үйде әкем жоқ. Шет елден айлық жалақысы жоғары жұмыс тауып кеткеніне бір ай болған. Анам жұмысқа ерте кетіп, кеш қайтады. Үйге кіріп-шығып жүрген бір-ақ адам — Қанат көке. Көрші әрі әкемнің жақын араласатын серігі десем болады. Балалық шағында кәмпит әкелді деп мәз болатын едім. Енді бой жетіп қалғалы Қанат көке келе ме деп ішімнен дір етемін. Ол келгенде үйдің іші басқа әлемге айналады. Дауыс ырғағы баяу, терең, сөйлегені тыныш, бірақ өңменінен өтеді. Еркектің иісі үйге сіңіп қалды. Сол күні кешкі шайға анам үлгермей қалды. Қанат көке тағы да келді. «Сен бұрынғы қалыпты күйдесің ғой», — деді кіре берсе маған көз қиығын салып. Мен ішімнен тек екеуміз ғана деп жалындым ба, қорықтым ба, білмеймін. Шайға отырдық. Үнсіз. Тек шайдың буы ғана екеуміздің арамызды жалғап тұрғандай. Ол маған қарап отырып, ернін жалап қойды. Қасындағы қасық баяу қозғалды. Мен көзім төмен түсірдім, бірақ ұятым емес, дінім қысылды. Сол сәтте ол кенет орнынан тұрды. «Жуынатынға кіріп шығайын», — деді. Мен басымды изедім, бірақ көзім таймады. Ол бұрылып бара жатып, сүлгісін иығына іліп бара жатты. Төмен қарадым. Ол шалбар кимеген, тек іш киім. Тәнінен бір ыстық леп етті. Аяғым дір ете қалды. «Ұят, ұят», — дедім ішімнен, бірақ көзім сол жерден қозғалмай қойды. Қанат көке солай душқа кіріп кетті. Ал мен ұйықтай алмадым. Сол түні көзімді жұмсам да, оның денесі көз алдымнан кетпеді. Біртүрлі діріл, бейтаныс, бірақ тәтті діріл. Ол біздің жай ғана көршіміз еді. Ал менің ішімде қызғаныш, қыздың емес, әйелдің оты тұтана бастаған еді. Душтан су сылдыры естіліп тұр. Су тамшылары плиткаға соғылған сайын менің жүрегім де соғып тұрды. Қолымдағы шай суып кетті. Көзім есікке қадалған. Бір сәт су тоқтады. Сүлгінің сыбдыры естілді. Сол сәтте мен демімді ішіме тартып үлгердім. Есік баяу ашылды. Қанат көке сыртқа шықты. Шашы дымқыл, тамшылар мойнын бойлап кеудесіне қарай сырғып барады. Сүлгі тек белін орап тұр. Ол маған қарады, ұзақ. Көзінде сөз жоқ, бірақ сезім бар. «Сен шай ішіп отырсың ба?» — деді жай ғана. Мен басымды изедім, бірақ даусым шықпады. Ол үстелге жақындады, шай құйып қарсы алды. Сүлгінің бар бір ұшы сәл сырғып кетіп, жалаңаш жамбасы көрініп қалды. Мен көзімді тайдырмақ болдым, бірақ тайдыра алмадым. «Сен бойжетіп қалыпсың», — деді ол бір сәтте жымиып. Осы сөз кеудемнен өрт өшірмей жіберді. «Мен бұрын да бойжеткем», — дедім еркімнен тыс бәсең үнмен. Қанат көкенің көзі сәл үлкейіп, ерні дір етті. Бір сәт үнсіздік. Ол менің қолыма қолын қойды. Қолы ыстық. Мен тартынбадым. «Ұят болады», — деді, бірақ қолын алған жоқ. Сол түні мен қайтадан ұйықтай алмадым. Бірақ күн бұлыңғыр еді. Анам түнгі кезектегі жұмыстан қайтпай, әкемнің даусы бұл үйде естілмегелі көп болды. Үйдің іші бос, суық. Сол күні жаңбыр жауды. Терезеге соққан тамшылар бір сәтке де тынбады. Сағат 8 шамасында қоңырау соғылды. «Мен ғой, Қанат көкең», — деді есіктің ар жағынан таныс дауыс. Ол кірді. Шапан жамылған, үсті су. Жаңбырдың иісі өзгеше еді, жаңбыр аралас еркектің иісі. «Жарық жоқ па?» — деді ол ішке сөз тастап. «Түстен бері өшіп қалды», — дедім. «Суық болып кеткен шығарсың». Мен үндемедім, бірақ менің иығымда кішкентай ғана діріл тұрғанын ол байқады. Қанат көке үнсіз шапанын шешіп, маған жапты. Сол сәт кеудемде оның жылуы тиді. Мен бала күнімнен бері іздеген жылу. Әкем ешқашан құшақтамаған. Шешемнің даусы тек ұрысқанға үйренген жылу емес, басқаша. «Тыныш бол», — деді ол мені иығымнан құшақтап. Біз екеуміз терезе алдында отырдық. Жаңбырдың дыбысы мен оның жүрек соғысы ғана естіліп тұрды. Сол жүрек соғысы мені әлдилеп, біртүрлі қорған сезімін берді. Бойымда билеген сол сәт ұят та, қорқыныш та емес еді. Бұл менің ең алғаш рет еркектен сезінген шынайы жылуым еді. Ол маған қарай еңкейгенде, мен көзімді жұмдым. Бірақ ол сол түннен кейін Қанат көкені күту менің күнәм да, жұбанышым да болды. Ол келгенде үй жылынып, менің ішімде бір бөтен от жана бастайтын. Бір кеште тағы да жаңбыр жауды. Жарық сөнді. Анам жұмыстан қалды, ал әкем алыс сапарда. Үйде ешкім жоқ. «Кешкі ас іштің бе?» — деді ол. «Жоқ», — дедім жай ғана. Ол ас әзірледі. Үстел шамының әлсіз жарығында оның қимылдары баяу, сенімді көрінді. Мен өзімді бала емес, әйел сезіндім. Ас ішіп болған соң, ол менің үстіме көрпе жапты. «Суық тиеді», — деді. Мен «Жарық өшсе, бәрінен тоңамын», — деп сыбырладым. Сол сәт сәл кідірді. Көзінде екіұдай сезім. Ұстам мен Тілек. Қасымда отыр, деді ақырын. Мен барып оның қасына отырдым. Ол қолына иығымды қойды. Денемнен тоқ өткен сияқты. Сен әке-шешеңнен жылу көрмедің бе, деді. Жоқ, дедім. Көзіме жас тығылып. Ол мені бауырыма басты. Құшағында жатып оның жүрек соғысын тыңдадым. Бірақ бұл жолы жүрек соғысы баяу емес, тез еді. Оның қолы иығымнан төмен сырғыды. Демі мойныма тиді. Мен көзімді жұмдым. Ұят болады, деді тағы да. Маған бәрібір, дедім мен. Даусым дірілдеп. Сол сәт ол маған еңкейіп тоқтады. Мен сені бүлдіргім келмейді, деді. Бірақ қолы әлі де менің белімде еді. Сол түні тыйым бұзылды. Махаббат майданында үнсіз қосылдық. Әкем ертең келеді дегенді естігенде жүрегім біртүрлі шым ете қалды. Бұл Қанат көкемнен жалғыз қалатын соңғы күнім екенін білдім. Кешке жаңбыр тағы да тұрды. Электр тағы да өшті. Бөлме тек шамның әлсіз жарығымен нұрланып тұрды. Ол есіктен кіргенде екеуміз ештеңе демедік. Тек көзқарас. Сол көзқарас бәрін айтып тұрды. Бүгін үнсіздік болмайды. Ас ішпедік, шай да қойылмады. Екеуміз бірге диванда отырдық. Оның қолы баяу ғана қолымды тапты. Саусақтары жылумен жүрегімнен өтті. Бұл соңғы рет, деді ол сыбырлап. Мен жауап бермедім, тек қолын қыса түстім. Оның демі мойныма тиді. Бір сәтке көзімді жұмдым. Жүрегім дүрсілдеп, тынысым жиілеп кетті. Қолдары иығымнан, одан кейін екі омырауымнан сырғып беліме оралды. Дене мен дене арасында қашықтық жойылды. Терезеге тамшылар соғып тұрды. Бірақ мен оның демін естідім. Тоқтайық десем, тоқтай алмаймын, деді ол, дауысы қарлығып. Мен оның көзіне қарадым. Сол көздерде тыйым асқан шексіздік, жанымды арбап алған жылу мен қауіп бар еді. Ол еңкейгенде айналамдағы барлық дыбыс өшті. Тек жүрек дүрсілі мен жаңбыр. Сол түні тағы да тыйым мен құмарлықтың шекарасы жойылды. Ертеңінде мен бөлмеме жалғыз қалдым. Бірақ көрпемде әлі де оның иісі бар еді. Және мен білген едім, бұл қайта оралмайтын жол. Қараңғы бөлмеде перде жартылай жабық. Қанат көке мен менің арамыздағы тыныс ырғағы ғана естіледі. Сол сәтте есік құлпы баяу бұрылып, анам кіріп келді. Ол тоқтап қалды. Көзінде сұрақ жоқ, тек мұздай үнсіздік. Сен не істеп жүрсің, деді. Маған емес, Қанат көкеме қарап. Біз сөз таппай қалдық. Анамның қолындағы телефон сілтідей тынды. Бір сәтте ол терезеге қарай бұрылып, келдің бе, деді. Сол кезде мен байқадым. Артымда тұрған тұр есіктің көлеңкесінде әкем тұр екен. Шетелден күтпеген жерден келген екен. Әкемнің көзіне қарау мүмкін емес екен. Онда ашу да, сатқындық та, жүректі қарып өтетін реніш бар. Екеуің тез кетіңдер менің үйімнен, деді. Үні темірдей қатты. Қанат көке үнсіз киініп есікке беттеді. Менің аяқтарым қатып қалды. Көзімнен жас парлап жатса да, әкемнің көзі мені жібітпеді. Есіктің сарт етіп жабылған даусы ғана бөлмеде қалды. Артымнан анамның сыбырын естідім. Енді сен ешқашан бұрынғыдай болмайсың, деді. Сол сәтте бәрін түсіндім. Бәрі бітті. Бірақ жүрегім Қанат көкеден бас тарта алмады. Бір кезде кеткенімде 2 апта болғанда кешкісін есік қағылды. Ашу үшін бардым, бірақ есіктің ар жағында Қанат көке емес, форма киген 2 полиция тұр еді. Сізді кәмелетке толмаған қызды алып кетті деп күдікпен ұстаймыз, деді бірі. Артымнан Қанат көке шықты, түрі бозарып кеткен. Ол менімен өз еркімен келді деп айқайлады. Бірақ мені ешкім тыңдамады. Мені бір көлікке отырғызды, оны басқа көлікке отырғызды. Әкем жол шетінде қолына қалтасына салып ашулы күйде қарап тұрды. Ал анам үнсіз жасын сорғалатып жылап тұр. Мен сол сәтте түсіндім. Біз ойнаған бұл ойынның бағасы тек жүрек емес, бостандық та екен. Қанат көкені алып кеткен соң мені бірден үйге әкелді. Үйдің іші тып-тыныш. Әкем дастархан басында отыр, көзін көтермеді. Бүгіннен бастап сен менің айтқанымнан шықпайсың, деді. Даусы суық болды. Анам да үнсіз ғана орындыққа отыруымды ишаралады. Сол сәтте мен түсінгенім, енді бұл үйде менің сөзімнің еш салмағы жоқ. Көшеге шығуға, телефон ұстауға да рұқсат бермеді. Әкемнің көзқарасы әр қадамымды аңдып тұрғандай еді. Жүрегім айқайлап тұрса да, тілім байланды. Бұл менің үнсіз жазам еді. Құрметті оқырман, өмірден алынған сабақ болар оқиғаларды тыңдағыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Келесі кездескенше.